Балабақшадағы Былық Қонаев қаласындағы Бебисити бір жекеменшік балабақшасының қызметкерлері екі айдан бері жалақысын ала алмай жүр. Онымен қоса мекеме басшылығы қол астындағы жұмысшыларға қысым көрсетіп, жалған ақпарат беруге мәжбүрлеген. Мамандардың сөзінше балабақшадағы балалардың тізімінде қайтыс болған бүлдіршіндердің де есімі әлі күнге дейін белгіленіп, сол үшін мемлекеттен ақша алып отырған. Жәбір көрген қызметкерлер редакциямызға хабарласып шағымын айтты. Оқиғаның жай-жапсарын Камила Тыныштай біліп қайтты. Екі айдан бері жала қалмадық. Күн көруіміз қиындап кетті. Тіпті тегі медициналық көмекке де жүгіне алмаймыз. BBC-де бір бала бақшасының 11-де қызметкері осылай деп шағымданды. Айтуларынша мекеме басшылары еңбекақыларын беруден жалтарған. Жалақысы жүрген жұмысшылардың ішінде айы күні жетіп декреттік демалысқа шыға алмай жүрген Айгерім Бекжанова да бар. Бір жарым айдан бері қажетті құжатты жинай алмай, әкімдік пен еңбек инспекциясы мекемесінің табалдырығын тоздырған. Декретке шығуым керек, әлі уақытқа дейін шыға алмай жүрмін, 15 күннен асып кетті. Себебі менде пенсионное начисление жоқ, вообще мүлдем болмаған. Енді бірақ бізден удерживать етіп отырған осы уақытқа дейін. Айлығымыз 180 мың болса, біз таза қолға 147 мың алып отырдық. Енді сол ақшаның бәрі қайда деймін да мен. Тимболика жүктілік мезі, мен бір жарым ай болды уақыт жүгіріп жүргеніме, прокуратура, областной, городской, барлық жаққа бардым, акиматқа да бардым, трудовой инспекцияға да бардым. Екі ай болды, айлық бермей жатыр. Июль айының айлығын полностью берген жоқ. И міне август айын. И міне последний білім, садикті құлыптап қойды. Садикке ешкім кіре алмайды. Родителдер даже документтерін алмай жүр. Садик құлыптап қойды. Ешкімді пүлде-пүлжеде еткен жоқ, еткен жоқ. Ертесінде балаларды әкеледі ол балалар. А садик жабық тұр. Өздері жауып қойды, болды. Зарплата жоқ. Телефонды звандасақ, заведующиға, кімдерге звандасақ, бәрі отключать етеді, болды шо. Екі ай бойы қызметкерлеріне жалақы төлемей, тіпті медициналық сақтандыруға да бір тиын ақша аудармай келген BBC-де бір бала бақшасы осы қазір мұнда тіпті тірі жанында дауысы шықпайды. Есіктері құлыптаулы, ал ең сорақысы сол телеарнамызға көмек сұрап, шағымын айтып келген қызметкерлердің төртеуін бірдей мекеме басшысы жұмыстан жалған фактілер келтіру арқылы шығарып жіберген. Күрмеуі шешілмеген мәселе болған емес. Қызметкерлер басшылық тарапынан қоқан лоққының жиі көрсетілетінін айтады. Бізді елемейді. Кезгелген жағдайды сылтауратып айыппұл салады дейді. Ал ең сұмдығы, балабақшада бірнеше жыл бұрын қайтыс болған балалардың тізімі бүгінге дейін тіркеліп келген. Мысалы, мен тобымда 16 бала бар. 16 баланың табель бойынша плюске ғой 35-ке дейін барат бала. Барлығы мен танымаймын ешқайсын. Мертвый душа өте көп. 2020 жылы қайтыс болған балаларға даже субсидия жасатып, акиматтан финансирование, үкіметтен финансирование алып отырғанда, сол былығы ашылып қалып жатыр. Статьямен шығарамын деп қорқытады. Елемейді, біздер мысалы сұраймыз ғой, адам мысалы қашан береді, енді қайта бір ауыз айтып қойсаш, айтпайды, жауап бермейді, сөйтіп жүреміз. Зарплатамызды сұрай қалсақ, әйтеуір штраф деп шыға келеді, мойнымызға штраф іле салады да, сосын зарплатамыздан бір 10-20 мың ұстап қалатындары да бар айтпақшы. Қызметкерлерден бөлек балабақша дауы ата-аналарды да әбден әбігерге салған. Бір күннің ішінде еш ескертусіз жабылған мекемеден 60-қа жуық тұрғын баласының құжатын ала алмай дал болған. У меня ребенок ходит в BBC-те один садик. Менің балам BBC-те бірінші балабақшасына барады. Жабылып қалғаннан бері баламның құжаттарын ала алмай жүрмін. Басқа балабақшаға орналастыру үшін медициналық кітапшалар керек. Мен ғана емес, көптеген ата-аналар осындай жағдайда. Директорға, меңгерушіге хабарлассақ, телефон тұтқасын көтермейді. Онымен қоймай, бізді қара тізімге салып тастаған. Не жасарымды, не істерімді білмеймін. Мәселенің мән-жайын білмекші болып, қалалық білім бөлімінің өкілдеріне, балабақша басшылығына хабарластық. Мардымды жауап алмадық. Дегенмен қаланың бас ұстазы, жекеменшік балабақшаның құжаттарының толық еместігін, бірнеше мәрте құқық бұзушылық анықталғанын айтып, телеарна ғимаратына келіп мәлімдеді. Сондай заң бұзушылықтар анықталды. Бүгінгі күнде сол мәселе бойынша тиісті құзырлы органдар жұмыс жүргізуде. Қалалық прокуратура тексеріс ашады, сол тексерістің нәтижесінде 381 бұйрық талаптарына сәйкес келмейтіндігі анықталды. Сол себепті маусым айынан бастап қаржыландыру тоқтатылды. Балабақшаға қатысты іс мұнымен тоқтамайды, құзырлы орган өкілдеріне сауал жолданды. Алдағы уақытта бұл мәселе біздің назарда болады. Камила Тыныштай, Бекжан Кенжебай, Жетісу телерадио компаниясы, Қонаев.